Республика сулықларының сойығуы маңа қадар экология білен қызықсынмаған кішіні де бейтарап қолдырмады. Біреулер археологик тобылдықларға сүйінсе, екіншілері экологик халекет турында шоңсуға. Бұршылырға урын бар ма? Эфирда тояну нұқтасы тапшыруы студияда Венера Айтова и сәнмісіз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда еңгірған фигерге қарашығызны ғадеттегіше түймелер ұшыда жеткере аласыз. Ешілге басып келешуігізні, қызылға басып келешмеуігізні. Бұйылғы яз үстілігі біләңіне түгіл сусызлығы біләді істе қолашақ. Социаль шелтерлер енді Идел, Зия, Қозансу, Шулман, Мише кібік елғаларда соның кемуіне бәйлі фотосуретлер білән тұлды. Біздің режиссерымыз шылай экрандарда қазір оларына көрсетті. Себебі де белгілі су ресурслары федерал агентлығы қоршындағы махсус комиссия өкілдері синоптиклар форасылаған күшлі ташудан қорқып, Кубышев су сақлағышында су биіктігін түшіру турында қарар қабыл еткен. Тахир әфенді, бұл нендей проблемалар тудырды, һәм иң соңғы мәгълүматлар нендей? Біріншіден, Идел елғасы бойынша айтып кеткенде, Идел елғасы Европада иң зор елғаларының бірсі, 3538 километр. Һәм Идел бүгінгі күнде лекеге табиғи халінде түгел, ол бүгінгі күнде енді анда көп кана су сақлағыштар бар. Һәм енді энергия, мында энергия станциялар қойылған, аларның саны барлығы 12. Һәм енді әгәр дә енді біз мына шушы Идел камы каскадына келген шырақта, бұл шушы Идел елғасындағы иң зор су сақлағыштарының бірсі. Мұндағы суының көлемі, әгәр дә енді біздің мына қазір суның биіктігі бар бит, ол 49 метрдан алып 53 метрға келені. Мына шушыны бізге ұнатмасқа керек. Мына шушының әгәр дә 53 метр суының тереңдігі болған шырақта, Жоғары Ислам ярларында барлығы мына шушы су сақлауышта Идел кам су сақлағышында 58 миллиард кубометр су бар. Мына шуның қаты болашақ. Но биыл енді білгеніңізше мына шулай келіп шықты. Біздің енді біз көз алдында әкірдің ғана Иділдің кемігенін көрдік. Хәм Идел кемігенін шырақта біз көп күнә проблемаларын барлығын да, оның бітін қалық та, экологияға бейтарап болмаған күшілер барсы да, бұл мәселеге өзінің фикірлерін білдірділер. Мен айтарым, мұның сәбәпләрі түрлі шайынды. Шынки, біріншіден біз табиғи шартларда түгіл, екіншіден мұна биылғысы алып баратырған қыш дәуіріндегі біздің қыш жылы келді. Хәм әйтерге керек, мұна мұндағы су сақлағышының биіктігі, ол барлығы мұна 49 метр аның ең төбен. Біздің енді шушы вегетация барған шырақта, бұл шырақта біздің енді мұндағы пароходлар, теплоходлар жүре ала. Хәм енді шушының біздің үшін оптимальный болғаны 51 ярымдан да кем болуға тиіш түгел. Әлбетте, бұл айбір бүтінбіздің борышы, біз мына бүгінгі күні экология комитетінің отырысын қоздырдық, хәм шушында өзі біздің көршілерімізді де шақырдық. Шынки шушы біздің енді Идел камы каскадындағы мына су сақлағышында 9 миллионға яқын кіші ерші. Шошында біз суында ашабыз, шошында біздің теплоходларда ерей, шошындан біз энергияда алабыз, шошындан біз суғарылабыз да, шошындан біз балықта қам кішілерін ел ететірген орны. Идел бітіріміз үшін де бігі ақын, мұна бұл бұл атырған айбір бір бізіне бір тараф қалдырмады. Әлбетте, мұның сәбәпләрі қорырға керек, мұна ұл біздің Татарстаннан ғана тұра тұрғаны түгіл, Татарстаннан да тұра тұрғаны бар. Әлбетте, бұл мәселе өзінің шешілішін федерал өзекте де табылыра дейш. Көмек хәл етілмеші болмайшы олайды. Нендей нәтижелерге келдіңіз, мұна ең соңғы отырышта? Ең соңғы отырышта, мұна біз шушай бірге келдік. Бізге 51,5 метрдан төмен түсіруге жарамайды. Бұл шырақта біздің енді балықшылыққа да, аннан соң туризмға да, қалған біздің флора фаунаға да зор зиян келеді. Міне экология халакет тұрғында шаң суғушылар не дәрежеде хақылы? Паникаға орын бар мұхтарам қонақлар? Мен ойлаймын, мұнда паникаға орын бардыр деп, чүнки Идел бойында біздің Қазан яши, шулай ук бик көп шәһәрләр, біздің Кострома, Волгоград, Волгодонск, бик көп шәһәрләр біздің Идел бойында яшәүче. Мен ойлаймын, мұнда біз бір республика кысаларында ғана бұл проблеманы шеше алмайбыз. Мына мен Тахир әфендіні тыңлап тұрдым да, бәлки бізге мына шу Идел бойында яшәүче ғұмумән зур шәһәрләрдәге экологларына, шулай ук жәмгыят эшлеклерін, шулай ук біздің дәулет ішіліклерін бірге жиып, форум ұйыштырғадыр бәлкен. Ниндедір мына шушы нәтижеге келіп, мұнда мен ойлаймын, біздің бедені водный кодекс бар, 2006 жылына қабыл еттірген водный кодекс негізінде біздің бірер нендей андай-мындай экологик яқтан һәм құқық бұзу ұшырақлары йоқ ма? Чөнки мына келіп жеткен информация бойынша біздің Астрахан шәһәрі, өзі біз білеміз енді, анда бедені балықшылық бик
зур табышлар, балықшылық комбинатлары бек көп ішіліп келе. Міне шында информация да бар. Астрахань өзінің балықларын соқлап қалыр үшін, өзінің міне шыша ішмекерлік ішлерін барысында балық өршіту бойынша ішлеген ішлерін соқлап қалыр үшін, бәлкі олар біздің суны да кембіткенлердер деген фараз бар. Бұл енді бәлкі фаразғынадыр, әмелекен оны текшіру орынлы болар деп өлеммен. Біздің балықшыларда бет, шаң суға Татарстан Хауаскер Балықшылар Федерация өкелері республика елғалары сойығуды экологик халекет деп бейеледі. Хәм олар сілерден қорағанда елғалар сойығу орқасында болықлар уылдық шеше олмедилер олар. Нәрус, айы. Нәрсеге кетірге мүмкін бұл. Бұл балықның ұшылай кемі өне, балық кемсе, біздің енді балық ашы алмайбыз дегенгене сөз төгіл, бұл балық кемі, бұл экологик яқтан ең зор қорқыныш. Білесімі нәрседен де бек зор қорқыныш нәрсеге яны. Біздің бұл соның кемі өнің, мен ойлем, бек зорлап бұл глобал проблеманы текшіру керектер деп ойлаймын. Бұл дәулет дәрежесінде боларға тиіс. Шынында Татарстан мында өзекте тұрса бигрек те яхшы болар еді. Мында ең зор бәле, ең зор сәбеп урмандарны кесу. Урмандар юққа шықты. Республика бойынша біздің міне текшірулер бойынша 20-ден артық, Россия бойынша 40-қа яқын біздің процент урман кеміді. Урман біткен сайын су кемей. Оның фаразы бойында закон, ол табиғат законы. Урманны кесу, отырту жоқ, урманы кесу. Комплексті проблема деп айтасыз. Комплексті проблема бойы. Айдагызал. Қосылмақшы болам. Шыннан да соның бетінде тұршы аның судан өзінден ғана тұрмай. Аның чешмелерден тұра. Чешмелерден. Кішкене елғалардан тұра. Біз бетінде көріп тұрамыз. Міне әлекеге айтқан кісілерден. Міне шушы елік біздің инішіміз су көбірек, елғасы көбірек деп. Әлбетте, әгер де қырында талы болмаса, орманы болмаса, сазлығы болмаса, біздің бетінде су да 2-3 мәртебе түсе бет ол. Ең башта сенің іріген қарын түсе. Әгер де ормандағы сулар, міне орман суы түсті деп айтамыз. Әлбетте, республикада бүгінгі күні барлығы 17.5% орман. Міне бұл көп бүтін майдандардан билеп тұра. Ол әлбетте соны зор сақтай тұрған ай бір. Сөзіңізге тағын шынысын да айтасым келе, ұзған ел біздің міне февраль айында 2018 жылына біз бірінші мәртебе өзі біздің республикада шушы зор Россия бойынша зор программа кетті бейді. Иделіні шушында чист арту, арындыру бойынша. Міне бұл программа әлбетті аның яңадан бір мәртебе Россия көлемінде қабыл етілді ол. Хәм бұл программаның авторы біздің Россияның президенті ол бұл мәселеде яқлады. Әлбетті бұл ішіні алып барға керек. Хәм міне шушы көтерілген бұл кейін біздің ел көлемінде көтерілген шушы программа аның тұрмышта керекілігін міне шушындағы әлігіне болған халәтлерді аны біттен белгілеп, исматлауыздылар. Әдегізәл, тоғын бір видеосыма қорабызы ғанар дауам еттір біз. Біз бірінші депутат Госдумада шол әсәлені көтердік. Хәм Госдума біздің хүкіметке бұрышлады запрос, әне шол себеплеріні әйтіп береге, қайшан идел өзінің гранитларына қайта, қайшан бұл проблема бітешек, хәм хүкімет шушы проблемаларына келешекте тудырмас үшін нинди іштер алып бара, нәрсе башқара міне, шындай запрос бердік. Қазір бұл проблема бойынша әлі тағын бір мәселе бар. Біз енді шол үшілі баштағаш, қызықсына баштағаш, білдік Расиеде мені 20-ге яқын ұйышыма жауаплы, әмі жауаплы күшісін тауып болмыз. Шан көре, мұнда да нендер өзгәрістер күртірге керек деп саны өзіміз. Тегі мені бір жауаплы ұйышыма болсын, бір жауаплы күші болсын, ол өзінің жауаплығын аңласын, халық, регионлар біліп тұрсын, мені шулай бола, шулай бола, аларын тауышында ешіксінер, шулай тұрып үш алып барға керек деп санымыз біз. Не қазір жауапларын күтеміз? Олар белгілі болға шіпін өлемәлі біздің тапшылар тағын болыр. Проблема ең юғары дәрежеде көтерілді. Қазан Кремлінің рәсімі өкілі Лилия Ғалимова сөзлерін іске түсіргелі. Республика сұлықларының сойығу мәселесі бізді де бір шерейді ол. Біріншіден биологик ресурслар кеме, шынке балықлар уылдық шеше алмай өле. Екіншіден суда зиянлы мәдделер көлемі арту сұлықларының пішірануына кетірген мүмкін. Үшіншіден суднылар еріші үшін бір шылабыз. Әлгі мәселе Татарстан президенті
Рустам Миллихановның шахси контролінде атырады еді. Умен алғанда, мұхтарам қонақлар, тамашайшыларыны бір ғади сұрау бұрши. Қошан су үліккігі дәрежесіне қойтыр, Иршат әфенді? Су үліккі дәрежеге енді келесі жылға қойтырды, бұл шанып қолабыз. Бұйыл күтесі түгіл ма? Бұйыл әліге су күтерліп бара, 51,5 метр болды. Мені ұранша бұйылынды жей бітіре алмасылар. Шынки қазір қызылар бұла, зұр су кетіп барды енді қазір. Бұйылға әншіл безапасы болып үйлі айтып. Шынды емешілерді ерген дебет, 15-ші июнге қадар әйтек қазан су өз дәрешіне қауырды қайтырды әншілді сөзілер. Аның үшін барлық суыны тұмалап көйірі керек болыр еді. Бұлсы дұрыс деген, шынки біздің асаттырған су сақтайшыларда зиян көйіреніңі. Менің ұламша, біз мұна бір проблеманы табыз. Бұл проблема су сифатының кемеуген әттеген, су сақлауешінің үзін-үзі шистарту халәттін кеметі. Шынки су сақлауешін шистарталар тірі организмлар, алар яшелер сай сулықларда, қамшыларда, ол қыртлар, моллюсклар, алар суыны үзілер арқылы шығарып, шистарталар. Қазір су кемегеш, алар қырда қалып, халәк болдылар, кем мұна біздің Куйбышев су сақлауешінің су сифатын менің аңғамынша бірінші елге алдан сифатын кеметіп көйділер енді қазір. Әлігі проблемаларды нере үшілі қәл іттіп боласын? Оның тұрында сөйлеші біздің дәуметір біз рекламадан сұн бізден айырылмағыз. Татарстан яңа ғасыр каналда тояну нұқтастап шыру, біз дәуам етебіз. Реклама кеттір олдыннан біз ғадетте Иділ бетул, кейін бетул деп жырларға көніккен Иділінің сойғу хақында сілештік. Ол мұны олға табыда біз шула жырлы олыр біз мұй ұқ мұ? Олмен, Фаяз абай, бізнің мұңа қадарда болды ма тарихта шынды қәлілер қам? Мұна сөзінің нәрседен башларға тілім. Бүгін Гидроэлектростанциялар коммунизмның бүйік түзілішләрі. Днепра ГЕС-тан башланды. Қарағыз кішкенегіне түгілінді, біздің елғаларда әймі. Чайковскида қамы, түбен қамы ГЕС-і. Чебоксар, біздің Татарстан территориясына дәрлік, Куйбышев сусақлағышы. Хәм башқалар, әймі. Ойлап қараған қыз бар мұ? Күнбатыш Европада, Эльба елғасында түзілген мұ? Біраз гидроэлектростанция. Рейн елғасында түзілген мұ? Тау елғаларында болырға мүмкін. Біз мұна шушы елғаларыны күшілеп, аларыны шушы қәлге жеткердік. Ойлап қарағыз, 40-шы елларының ақыры, 50-шы елларының башы. Мұна шул Куйбышев гидроэлектростанциясы түзіле. Көп мұ ауылар юққа шықты? Көп мұ ұрман су юққа шықты, көп мұ оңдырышлы жерлер, Иділ, Камы өзенлерінде бет бік оңдырышлы жерлер юққа шықты. Бұ баштан ұқ аянышлы қарейді, баштан ұқ катастрофа еді. Археолог боларақ шыны әйті алам. Міне әлі бет Камы Куйбышев сусақлағышы Татарстанның бір үлішінгіне алып тұра. Әлі ол Ульяновске да бар, Самар да бар. Менге яқын Дөптүрісі 700-ден артық, ең яқшы археологик істәліклері біз юққа шықты Менгеге. Ұлап қарағыз, Менге яқын археологик істәлік. Ол бет біздің бұғынға қалдырылған тарихи мирас. Бұ катастрофы түгілміне. 300-3000 археологик істәлікінің бір үліші, бүтіндәй юққа шықты деген сөз іштен бірі. Оның қарауы, әзір су кеткен уақытта біз шушы табылдықларға тауып болды, шолай бет? Нешік кілә болмасын, әйімі мұны. Әз болса да компенсация болды. Сұңғыларын алып қарық. 2010-шы елда климат құрылық болды, әйімі. Бек қаты су кемеді. Әмі мақсыз түгіл бұл климаттан бәйлі еді. 2014-шы елда су кемеді. Аңсы екінші реакторлы болды енді, деге күз күні жиып қалдырған суны жіберділер гіне. Бұйылғысы бігірек енді бірнінді табиғат қысаларына сыймы тұрған нәрсе болып шықты. Катастрофа дейдім, мұна бұл суның кеймуі, әлбетті археологлар үшін біраз көңілі нәрсе де. Көңілі шыр. Су астыннан бет, енді жемірілі біткен қызғанышқа қаршы.
әмі барыбір іздәрігіне сақланған ұрынлар табылып тұра. Міне, Ринат әпенді бет, нәк шушына шуша табылдықлар білен үшлеуші кіші, нәрселерге таб болдығыз? Сөкі теш көпкіне археолог хайкерлер шығыла, табыла, хан біз аларыны иранарға мүмкіншілік туа. Шундайларың бірсі, мәселен, бұ Новославка екенші қабірлігі. Біз аны 14-ші елда су кеткен вақытта енді көрген едік. Ләкен ол вақытта текшерігі үйренерге мүмкіншілік болмады. Бұлтыр күз күні әзгіне су кету дән файдаланып, 8 қабіріні үйрен алдық. Хәм біне бұйыл енді су көп кеткеш, тағын қалған қабірлер үйреніп, барысы бірге 16 қабір үйрендік. Бұ қабірліклер қойсы уақытқа тұру келенің қиметі? Бұ қабірліктің уникаллігі шында Татарстанда мұндай қабірліклер екі өгіне. Шуларың бірсі мен әйткен біз қазір үйренген қабірлік. Бұ 5-ші, 6-ші ғасырының екінші артысына қараған қабірлік. Ол уақытта біздің Татарстан территориясында имән кеске культурасы қабілелері ешаған. Қамына олар территориясына Урал территориясынан тұрбасылы культурасы қабілелері өтіп күру тұрында сүйлей мұна бұл қабірлікте табылған предметлар. Әнері ұшылығымен сіз мұны таптығысын. Бұшына да тамашашыларына қызықсындырға мүмкін, шынке... Алар ең бұрынғы түркі қабілелер болырға мүмкін. Мұна аның әхемиеті нәрсе де. Бұғарларға әтіклі ешеген түркілер. Әтті шулай. Әйе. Кім оларыны тапты, шынке көбі шырақтай бет, ғади кішілерде шындай археологик табылдықларыны табалар. Хәм нәрсе шырге керек, мұна өзлерін олар нешік тұрға тиеш, қоя мұражағат еттірге тиеш, әгер де бүгін біздің ондай кішілер бар екен. Е, ондай шырақтарда белгіл әлбетті. Ондай шырақта археологик предметлар табылған вақытта көбісінші кішілер біздің институтқа мұражағат елер, культура министрлығына қан шулайық бізге келіп шығалар. Ләкен бұл қабірлікіні біз өзіміз фәнді тікшірілер вақытында, разведкі вақытында таптық, қан Мақсатжан үйрене башладық. Фаяз Шәріп шәйткенше, бұл ендімінде бұлғарлар келіп түпленгенше, болған қабілелер, дәулетлер тұрында сөйлі. Мұнда көп күні предметлер, қаптырмалар, башқа үйірлер, қайыш, белбау, накладкалар дейімі, ғұннар шырынан башланып келе. Мұна сенің әмі, Фаяз абай, бір яқтан қорағанда бұл үстеме бонус формасында да бар әбетінде сұлықлар кеткен уақытта е проблемалар көп, әмі археологлар үшін, археологлар ғымен олдан әзірленілер мұш шырға? Әлбетті, мұна 1957-ші ыларда бүтіндей сұтылды бетінде сұсақлағышқа, әймі? 61-ші ылдан біз, 61-ші ылдан системалы әрәуіште ел сайын күз күні археологлар шығып кете бұрынғы қабірліклер іздерге. Мененіше елдан башылап, біз хаман үзілейбіз, хаман азғына болса да табабыз енді шында. Аңа да шатланып қайтабыз әлі. Шынки юғалған байлығымыздың бір үлішін біз кері қайтарабыз. Келешекте олай болмасын еді енді. Міне, көріп тұрасыз, әйме, шыннан да зұр нәрсе бұл. Зұр юғалтту бізнің үшін. Міне, Қазан іске түсті, яңағына әлі. Қазанның мінгеліған ұраслаған шырда, бір Ленинградтан келген, Петербургтан келген археолог бізге айтты, ептешілер, әгер де бүйік иділ юлы болмаса, иділ суы болмаса, сіздің Қазаныңыз да болмас еді бейді. Қазанның барлыққа келуің себебі, аның бүйік иділ юлы бойында, орнашуында. Хәм біз, шынан сын, бүйік иділ юлы деген тема ашып, әймі, Стокгольмнан башлап, мұна түнияқтан түшіп, Қазан, Бұлғар, Ульянсканда, Әстерханға барып жеттік, қатта Иранға барып жеттік, Тегеранға барып жеттік. Ел сайын конференциялар өткеріп. Хәм шушында бік мұна бүтін шын барлығы білен көтерілденді, иділінің фажиғасы біз
бит теплоходта сейхат иттек. Әйме, экологлар да қатнашты, экономистлар да қатнашты. Мына шушы жылыста. Мында келешекке қара фикір ертебіз бітәлібіз, шулай бет, Фәзім. Келешек үмітлі болсын енді, мына ол ішлерінің. Біз әлі мына табышлар хақында сілештік, шулай бет, Елизар әфенді юғалтуларын, иқтисады яқтан қорасақ, біздің нінде юғалтыларымыз? Біздің Татарстан Республикасында балықшылық тармағын өстірген түп негізі болып, илакулер санала. Әгер де санап кейсек, Куйбышев сусаклағашының мейданы, акваториясының мейданы 280 мін гектар, Түбән Кама сусаклағашының мейданы 90 мін гектар, Зейнік 2 мін гектар. Шыннан башқа, тама біздің бар әлі 150 гектарда күллер. Шыл күллерді 550 гектарында балық өстіру білін шығылынылар, 210 гектарында балық өшету бойынша шығылынылар. Бүгінгісі күнде республикада өзлерінің түп үшенліклерінің бір үйінші айтып көрсетіп, балық тұту қам балық үшетуінің көрсеткен, 50-ден артық предприятия қам ешма тіркілген. Табарлықлы балықшылықына алып бару, бүгін сүкінде 13 участықта 8 ешма тарафынан башқарылы. Міне балықшылық бойынша бүтін Россия Федерал агентлығы білгішілер айтуы бойынша, Саратов сусаклағышында алдағы жылларда көрсетілген су тұтырсыздығының нәтижесінде жоғалту жылына 1000 тонна тәшкіл еткен. Саратов акваториясының мейданы 183 мың гектар. Куйбышев сусаклағышының мейданы 280 мың гектар. Біздің Куйбышев сусаклағышына көшіріп есептесек, біздің жоғалтулар 2000 тоннан тәшкіл етуге мүмкін. Міне ойлап қарайық, 1 килограмм жылқы балығының бағасын 120 сум деп алсақ, жоғалтудың көлемі 240 миллион сум білен белгіленуге мүмкін. Ишат әфенді, міне келешекте әлігі проблемалар қабатламасы үшін біз нәрсе іше аламыз бүгін? Мен айтып кеткен келе, үземнің коллегаларын жатып, мында сіз кеткенде жауаплы болыпмы табырға? Бұл проблема бір кіші проблемасы түгел, бұл система проблемасы. Чөнки Советтар Союзы тарқалғаш, Советтар Союзының бейік зұр болған гидропостылар системасы жоққа шықты. Қазіргі уақытта аны қабат жасау іші бар, әмі жемерге жеңілірек жасаған қарайында. Бұл іш бек ауыр бары. Һәм Россия тересінен жетмей, информация жетмей, данныйлар жетмей, шоның үшін сондай хаталар қабанда бұрға мүмкін дейін. Чөнки гидрологияда бар метод найхудшы прогноз деп атылар. Алар санылар ең нашар сценарий бойынша. Чөнки әгер зұр ташу болса, ол кішіге угроза жизни, угроза здоровья населения, көп ущерб болуға может. Шуңа көре алар біраз запас білен шілдер. Мұны үшін системаны яңа тұрғызыра керек. Біздің Татарстанда 3000-ден артық елға бар, анда міне бары 22, ялғышмасам 22 пост қана. Әміне шул елғалар, енді біздің иделіні тұтырып тұралар. Хем андағы информация болмағаш, біз иделіге не қайтылы су келешегінде тігелітіп әйті алмайбыз. Менің аңғамыша, бұл проблемы системаша зұр Мәскеуден решеттері керек. Енді өзі бізге келсе? Мен Мәскеудегінен бетмесе, мұна шыннан да сіз... Білеке сұлықларға да ектебар керек, біз шулай бет. Зұр елғалар біздің федерал өзекке қаралайынды. Ол Идел елғасы біздің бар енді, Нұқырат елғасы бар, Кам елғалары алар енді біздің Идел федерал өзектері қарайын. Қолғанлары біздің. Біз шыннан да мұна бұл мәселеге біздің президентіміздің иқтибар негізінде қатарласағыз 2015 елыны біздің шушы су сақтағыштарын сақтау елады бейқылан етілді. Шушында біз бұларыны барлай башладық. Хәм енді бүгінгісі күнні күллер, елғалар, әлі алар бітінісі регистрацияда ұзмаған. Хәм сіз мұна әйтмішілі, мұна суының кеме екен, біз әгер да шушы су неге кемеген, не үшін шушы әгер да шындай халетке келген шушы сұрауларын қоймасақ, әлбәтті Идел бит өзіннен өзігіне барлыққа келмейді. Аның барлыққа келетірғаны түрлі біздің мұна шушы кішкене елғалардан, шешмелерден тұра. Оман әлігі су сойығу проблемасын халетуде нәрсе тояну нұқтасы бұларға тиіш деп? Тояну нұқтасы бұл мәселеден біріншіден мен шуат, мұна біздің бүтін халқымызда бойы бірге дұрысы көтерілді, иқтибар артты. Мұна иқтибар артты. Біз бүгінгісі күні өзі біздің мұна комитет отырысында да біз бұл айыбыны қаладық. Шушынды фикірге келдік. Өзі біздің көршілеріміз білен де. Хәм әйтерге керек ұл көрші білен ғана түгіл. Шуашия республикасы, Мария республикасы, Самарылар білен бірлікті. Әлбәтті біз өзі біздегі мұна тиішілік. Біз енді қайдарлық қалға қайта алмаймыз. Сіз неші кіна сөйлесегіз де, мен сіздің біле келішем. Но ол енді ұзған. Қайдар енді бүгінгісі күні бізге мұна шушы тағында экологик
шушындай қағидаларын бұзмау үшін бізге тұташтан үшін алып бара келді. Мен сіздің мүлі әдекен үшін, мен сіз бік матур фикір әйттігіз, ұрман үстірі мәселесінде. Бір сөздегізді мені қуатли алам, біздің мені яңа яшқына әшілі бастаға министеріміз бар, Күйзеуров, Равил Апраимович. Бұл мәселені біз Россия Федерациясында бірінші болып, субъектлардан қазір урман отырту мәселесі 35 мың гектарда Алла берсе мына жол қырларында біз енді олай бірін бастаймыз. Комплексті қарашсыз әлбетте бұл проблема һәм әйтерге керек әлі біз оның чисталығы хақында әлі бір сөз де әйтмедік. Бұл бит шулай оқ Иділнің зор проблемасы. Біздің бабаларыбыз Иділ бит ул терең бит ул кең бит ул деп жырлағандар, келешек буындарыбыз да чиста бит ул терең бит ул кин битл деп жырларлық болсын. Сау болашабыз, есен емен болыңыз. Сау болыңыз.